бұл 24 кезеттегі факт чек бүгінгі бағдарламада қазнетте жалған жұмыс орындары туралы ақпарат тарауда банк қосымшасының бұзылғаны туралы ақпарат қазақстандықтарды алаңдатты Қазақ фильм жер учаскесінің сатылғаны туралы ақпаратқа қатысты түсініктеме берді мета компаниясы жапонияда жалған жарнама үшін сотқа тартылды қазнетте мәтін теруші қажет екендігі туралы хабарландыру тарады және оларға қомақты қаржы төленеді екен сондай ақ үміткерлерге аз ғана талап қойылады тек компьютермен жұмыс істей білу бос уақыттың болуы және икемді жұмыс кестесі мұндай жарнамалар әлеуметтік желілерде қазақстан кітапханасы атынан таралған мұндай бос жұмыс орнына түйіндемеңізді жіберудің қажеті жоқ бұл алаяқтар біріншіден біздің елімізде қазақстан кітапханасы жоқ бұл алаяқтар өз мақсатында пайдалану үшін ойда шығарған атау деп хабарлайды стоп кезет агенттігі мәтін теруші бос жұмыс орны туралы ғаламторда торда мыңыншы жылдардан бері жазылып келеді жұмыс беруші өзіне команда жинайды және олармен белгілі бір уақыт ішінде жұмыс жасайды кейіннен жалақыны төлеу үшін алаяқтар қызметкерлерден сақтандыру салымын талап етеді ақшаны алғаннан кейін жұмыс беруші байланысқа шықпай қояды мұндай оқиғалар туралы қазақстандық және ресейлік ақпарат құралдары егжей тегжейлі жазған жалған жұмысқа тап болғаныңыз қалай білуге болады біріншіден сізбен ешкім жұмысқа қатысты әңгімелесу жүргізбейді және еңбек шартын жасамайды екіншіден жалақыны төлеу немесе жұмысқа орналасу үшін әртүрлі жарналар сақтандыру төлеуді сұрайды төлем жасалғаннан кейін жұмыс берушімен байланыс тоқтайды деп ескертеді стоп фейк кезеді. сергек болуды тек тексерілген көзге сенуді өз деректеріңізді үшінші тұлғаға жібермеуді және күмәнді сайттарды пайдаланбауды сұраймыз с сегодняшнего счета с депозита счета короче 2 миллиона около 2 миллионов сняли қазнетте хакерлардың танымал банк қосымшасы бұзылғандығы туралы ақпарат тарады пайдаланушыларға банк шотының бұғатталғаны туралы хабарлама келеді екен әрі қарай шектеу туралы толығырақ түймесін басқан кезде шотыңыздағы қаражат бірден алынады екінші деңгейлік банк ақпараттың жалған екенін мәлімдеді клиенттің шоттары бұғатталса біз мобильді қосымшада тиісті хабарлама жібереміз шектеу туралы толығырақ түймесін басқан кезде ақша есептен шығарылмайды тек шектеу туралы толық ақпарат көрсетіледі мессенджерлерде таратылатын жалған ақпаратқа сенбеңіз және басқаларға таратпаңыз делінген банк хабарламасында қазақ қазақфильм киностудиясы алматы қаласы рысқұлов таңғылындағы учаскенің сатылғаны туралы ақпаратты жоққа шығарды бұл туралы киностудия президенттің міндетін атқарушы айдар омаров мәлімдеді оның айтуынша жерде ғимаратты кино студия киностудия меншігі болып қала береді қазіргі таңда мамандар нысанның апаттық дәрежесін бағалау үшін тозығы жеткен ғимаратқа сараптама жүргізуде сарапшылардың қорытындысы бойынша осы ғимаратты қауіпсіз пайдалану үшін қажетті шешімдер қабылданады жер учаскесі мен кешенді сату туралы барлық ақпарат жалған делінген киностудия хабарламасында сонымен қатар қазақ фильм аумағындағы өткізу режимінің қатаңдатылуы туралы хабарламалар да шындыққа жанаспайды киностудия өкілдерінің айтуынша мұндай шаралар ұрлық өрт қойу және басқа да алдын алу үшін қажет сондай киностудия өкілдері жалған Үшін, жауап жауапкершіліктің бар екенін еске салды мeta платфорms компаниясы алаяқтық жарнамаға байланысты жапонияда жаңа сот процестеріне тап болды арыз берушілердің шағымына сәйкес американдық технологиялық алпауыт және оның жапондық бөлімшесі алаяқтықтың алдын алу үшін жеткілікті шаралар қабылдамаған Кьюдан Ньюс агенттігінің хабарлауынша 30 арыз беруші 2,8 миллион доллар өтемақы талап етіп отыр есімдері жалған жарнамада қолданылған танымал адамдардың қатарында 2021 мың жылы халықаралық ғарыш станциясына барған Zozo Inc. негізін қалаушы жапон кәсіпкері ясаки маязава да бар арызданушылар аталған инвестициялық шоттарға қаражат аудармас бұрын сол жарнаманы көрген мәлімдейді олар мета жарнамалардың мазмұнын қарап шығуға және пайдаланушыларға зиян келтіру қаупі бар болса олардың әлеуметтік желілерде жариялануына жол бермеуге міндетті екенін алға тартады маядзава және тағы бір кәсіпкер такафуми хорие жалған жарнаманы алып тастауды сұраған алайда мета арызданушының адвокаты кусуа цунуяканың айтуынша оларды елемей қосымша зиян келтірген сондай ақ осы жылдың барысында кобада төрт адам метаға қарсы осындай талап арыз түсірген болатын